Ассалаумағалейкум, достар! Мен Дәулет Кизет. Бүгін біздер Brawl Stars ойнаймыз. Мен қазір бірінші боецтарымды көрсетейін. Шелли бүкіл жер осындай боецтар бар. Менде Брок бар. Поко, Рико, Пэм. Сондай қатты күштілер емес, бірақ Покомен ойнаймын. Ал достар, біздер мына асуды горячая зона захват что что парный у них. Давай кеттік. Ал достар, мен деген қазір ойнаймын. Лайк басамыз, арнаға тіркелеміз. Достар, маған 10 ақ подписчик керек, онан кейін 20, солай дами береміз. Достар, 10 подписчикқа 9 ақ подписчик қалды. Тіркеліп тастайық тезірек. Кейбіреулер ноль болып жатыр. Достар, мыңға андай мындайға Сендерге дейді. По-любому түрмеден қашып кетемін. О, Мен түрмеге ұстап дауыс? қояды ғой. Мен конкретно банкті өзім көлігіммен тонаған жоқпын ғой. Қалайша мені ұстап кетті бұлар? Мен вообще түсінбедім бар ғой бұларды. По-любому шығып кетемін бұл түрмеден. Достар, сосын ана сөйлеп жатқан не десеңіздер, қасында інім ойнап жатыр. Ульта қосамыз. Ой, кел міне, боя, а бояқ емес. О, бот, брат, рахмет. Кеттік. Жо, достар, лайк басып отырамыз, лайк басып, ана тіркеліп отырайық. Болды. Келесі ойын ойнайық ендеше. Кеттік ал. Қандай жерден шықты? Ат, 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 ат! Үй, болды, ұттық, достар. Ал енді біздер бұл жерге шыққан соң кездеседі. Ал достар, біздер сөйтіп кездестік. Енді қазір мен не деп тұр, Шеллимен ойнайықшы. Сосын мен скиндерімді көрсетейін. Айтпақшы, мен тек Кольтқа бар, міне, Кольтқа бар, сосын Шеллиға бар. Көріп жатқандарыңыздай. Ай, кеттік, ойнайық. Мен ұтамын деп ойлаймын тағы да. Сосын мен бұлға жеткім келіп, а бұл деппін ғой, Динамайтқа жеткім келіп отыр. Мен Динамайт күшті. Мына ағам жеткен, Динамайт жетті. Ол кісі Free Fire деген аккаунты. Мен оның айдиін ұмытып қалдым жалпы. Достар, ұмытып кісі Free Fire деген біреу шықса Динамайтпен, ол менің ағам. Ойбай, е, ё-моё, ё-моё, а, қаш! Е, бергеш на, е, сука. Ай, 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 сука, сука, сука. Қаш, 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 ешек, быстыр. Ё, досым өліп қалды. А, Динамайк. Ах, Динамайк. Через стенку атып жатырмын. Динамайк. Міне, міне сен. Ишак арба. Ишак арба. Ишак арба. Ишак арба, бергел. Ишак. Ё, достар, төртінші место. Е! Минус 1. Достар, кешіріңіздер ұтылғаным үшін. Будьте басайықшы. Новый сезон басталды еще. Джессимен ойнайықшы. Джесси күшті. Ох, Карл шықты, менде бар персонаж. Алып аламыз. Достар, лайк басып отырыңыздар, коммент қалдырып дегендей, маған 10 ақ подписчик керек. Сіздерде 10 ақ подписчик сұраймын, 1000, 2000 ондай сұрамаймын, достар. Ол өте қиын емес шығар деп ойлаймын. Йо, достар. Інім қарап шығып жатқан. Достар, сосын мен телефонна ойнап отырмын. Неде ойнап отқан жоқпын ешқандай компьютер, компьютер деген жерде. Е, өліп қалдым. Қаш, тупой. Бас істемейді ананың. Үшінші емес, тупой. Тупой ана. Тупой ешек арба. Басқа жермен қоспай ма ешек арба. Йо, достар. Анау болмағанда ғой қасымда. Ешек арба. Ешек арба и. Раум. Ешек. Ешек арба жетпейді. Ей, ешек арба. Ешек арба. Ешек арба. Ешек арба. Ешек арба. Йо, мынау бас істемейді бар ғой, достар. Айтыңыздар. Лайк басыңыздар. И, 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 тупой. Тупой, бергішін. Ешек арба. Ишак. Біз қоямыз. Ишак арба, ишак. Ишак арба. Ешкім ешкімді апарғысы келмейді Ишак, еш жаққа. ишак. Қаш, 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 қаш. Көлік арендовать ететін жерге барып, Қаш, бір қаш, көлікті қаш. арендаға ала салайық. Қаш, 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 қаш. Е-мое, Қаш, қаш, жүгіреміз қаш. деп шаршап кеттік қой. У-хо-хо. Давай, давай, Спортпен айналысу красава. керек. Ойбай, темекі шегуді қою керек. Дыхание деген бітіпті ғой. Ассалаумағалейкум, аға. Көлік арендовать ететін, сіз ба арендаға беретін? Маған бір көлік керек еді жалпы. Мхм. Қандай көлік керек айта бер. Маған ба? Қазір көрейін қарап. Іхі, мынау джипті алсам қалай аға? Джип нормальный ма? Джип жарамайтын сияқты что-то маған негізі. О, мынау пикап. О, пикап дұрыс сияқты. Осы пикапты аламын ау деймін, а? Сөйтіп Рекс, басайықшы, қалай, мына ұнап ешек тұр ма? арбаны. Артына мініп аласың сен. Ұнап тұр ма? Аға, міне осы пикапты алам. Ала бер, бауырым, ала бер. Ақшасын кейін келген соң бересің. О, болды, рахмет, аға. Ақшасын міндетті түрде төлеймін ғой келген соң. Пэмді алайыншы, Ал, Пэм, Рекс, достар. отыр, Күшті. қай жағына отырасың? Артына отырасың ба? Давай сен. Мына артына қарап отырып тұр, көр. мына Сені көрмейді. бірақ мінгізу керек қой мына жерге. Қазір өзім мінгіземін, күте тұр. Ой, Рекс, Достар. тегін ауыр болып кетіпсің ғой. Нормально ма? Удобно ма? Құлап қалмайсың ба? Кеттік ендеше. Қазір бізге барып қару Күшімен жарақ сатып золотой алу Барли керек. бар, достар. Содан кейін Хайзенбергтің базасына бару керек те бәрін қырып жою керек. Ё-моё, бастамай жатып соғып алдым ғой мына көліктің алдын. Жарайды, мына жерді соғып кетейін. Тастай салыпты ғой тегі. Кеттік ендеше. Е, бір Маған негізі просмотр. бар ғой, Хайзенбергтің Бір адам қарады. адамдарынан құтылу оңай болмайды. Өйткені оның адамдары өте көп қой. Бірақ Сол просмотр себепті жағынан жақсы ютубта. базасын жарып Бірақ тастау лайк керек. Егер де базасын жағынан, жаратын болсақ, Хайзенбергтің подписка адамдары жағынан жұмыс жаман, орынсыз просмотр қалады ғой. жағынан Болды. жақсы Солайынан енді. мен Хайзенбергтің Ю, адамдарынан құтылатын активность шығармын деп көп ойлаймын. Әйтпесе дегендей қалаға просмотр баруға жағынан. қорқып қалдық қой. В общем, қалаға кірсең болды, бәрі атқысы келеді, ұстағысы келеді мені. Әні міне дегенше қару жарақ сататын жерге де келіп жеттік. Рекс, сен осы жерде отыра тұр, иә? Мен бомба Ана, анау мынау сатып қинап алып қайтайын. ешек арба. Бомба керек маған. Өте көп салайын? бомба керек. Өйткені Хайзенбергтің базасы өте үлкен ғой. Вау, мына жерде заттар деген жетеді ғой. Міне бомба, мина, С4 тұр, С4-ді қаптатып алып алайын. Және де автоматтарды да ала салу керек. Өйткені Хайзенбергтің охранниктері көп қой. Оларды да ату керек. Иә, иә. Ойбай ау, мынау бомбаның бәрі ауыр ғой. Мә саған қаптатып алып алдым. Осының бәрі жететін шығар деп ойлаймын. Мынау коробканың ішіне толтырып алдым ғой. Енді сала салайын Рекстің қасына. Уф, шаршап кеттім ғой. Бір коробка қару жарақты көтеремін деп ішінде бомба да бәрі бар. Рекс, енді сен осыны жақсылап қара, түсіп қалмасын, түсіндің ба? Ал, кеттік ендеше. Кеш батпай Ах, тұрғанда ешек арба. қалаға барайын. Ешек Что-то арба. кешкі жақын мен көзім жөнді көрмейді, бар ғой, көзім. Ишак, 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 ишак. Ишак. Достар, нормально, екінші место. О, что? Мында түспейді. Ох, міне. Магазин бір нәрсе сатуға істей ме екен? Әхе. Так. 82. Жарайды онда. Не деген. Көтерсеңші, байттары көтерілмей. О, анаған шамалы как раз. Міне, записалып жатыр ма? Достар, мына видео көп созылып кетті что-то. О, Леон! Е, алақай. Алақай балақай деп па. Ойбай. Косой отыр мен мына жерде. Міне, міне, ешек арба. Ешек арба. И ишак, ишак. Ишак. Ишак арба. Ишак Бүгін ат. қандай видео түсірсем болады екен, Ах, білмей ат, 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 ат. Қазір Шак, арнама шак, кіріп шак, көрейінші. шак. Джоннимен Шак, байланысты шак. бір видео түсірейін десем, Йо! түсіріппін ғой ондай. Сондықтан Қатып жатыр. кіріп көрейінші, қанша лайк жинады. Мен қасыма отыра берейінші. Достар. Өйткені бірінші бөлімі сіздерге қатты ұнапты, достар. Көп лайк баспасапсыздар, әмме жоқ риза. 11 минутқа Шрек созылып сені кетті. барлығы жақсы көреді екен, прикинь. Ой, шынымен ба? Достар, осы каткада мен кездесеміз. Ана, опа, үстінен өттік. Давай, Ал достар, біз жерден оралдық, міне. Назан, е, машинадан секіріп тұр ғой. Мә, мына жақта тағы да бір қайық тұр ғой. Давайте осының үстінен секіріп өтейік. Кинодағыдай, кинодағыдай. Ой, е, Челябкан, а, Челяб мына жақта екен ғой. Давайте жағалауға қарай шығып алайық та, сол жақтан көлік алып алайық та, таудың ең биік шыңына шығайық, содан кейін сол жақтан парашютпен секіретін. Достар. Ё-моё, туп жүр. Берген. Ешек арба. Ишак берген. Міне сал. Брат, қалай? Вот ананы өлтіріп заттарын аламыз. Ё-моё. Төртінші место. Төртінші место. Аха, төртінші место. Төртінші место. Төртінші место. Мені бәрін ұрттым. Е, достар, мен Free Fire түсірейін Free Fire кірмей жатыр что-то. Да, ну деп. Не кіреді? Не жабыспашы. Адам баласы. Адам баласымыз ғой, е? Бұқ баласы. Айбай, бұл, бұл, бұл. Не бұл бар ғой. Айбай, айбай. Міне. Ешек, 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 ешек арба. Ешек арбалар берген жерден. Ешек арбалар. Әже. Әже деп тұр. Алло, әже. Мен наоборот оны екі литрге құйып беріп жібергім келді еще. Сосын қой тауыса алмайды, оның бәрі жылқы іше алмайды деп. Қаш, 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 қаш. Жоқ, жоқ, ол түнге келген дейді. Сосын ғой Алиге звондап, Жансапаға айтқан. Алиге жібердім деп. Алиге жібердім. Есік құралдар болды ма, әже? Болды, достар, тоқ. Есік құралын тігіп қойдым. Иә, иә, тігіп қойдым, ана тек мақтасын салып Ой, е, ұнамайды. 500. Соған мақтасын 500 салып ватт. қойдым, ана көрпесін бәрін тігіп қойдым, астына салатын. Ана жоқ, машинаны кеше алдырттым ғой қаладан. Магазин. Ана көршісі. Күшті істеген. Зырылдап тұр. 2500, 2500 кристалл керек. Ал, достар.